Баршаңызға сәлем. Есімім Назира, каналыма қош келдіңіз. Қыздар, бүгін тауықтың төс етін өте жұмсақ, сочный етіп пісірудің рецептісімен бөлісемін. Видеомды соңына дейін қарап, осы тағамды менімен бірге жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді, жылдам дайын болады. Енді бұл тағамды дайындау үшін мен тауықтың төс етін алдым. Бұл жерде шамамен бір 700 граммдай шығады. Осылай жақсылап соңына дейін кеспейміз, түбіне дейін. Бетін қана осылай жайлап, қиғаштап кесіп аламын. Осы видеода көріп тұрғандарыңыздай кесіп алыңыздар. Каналыма тіркеліп, лайк басып, рецепт ұнаған болса, достарыңызбен міндетті түрде бөлісіп қойыңыз. Осылай екеуін де кесіп дайындап аламын. Сосын тұздап, тұз сеуіп, үстіне қара бұрыш сеуіп, жақсылап тұздап алам. Негізі бұл тағам спортсмендердің тағамдары ғой. Қыздар, егер күйеулеріңіз спортсмен болса, осы тағамды жиі дайындап беруге кеңес берем. Тауықтың төс еті негізі белокқа бай болып келеді. Адамның организмдегі бұлшық етті жақсы қатайтады. Осылай тұздап, бұрыш сеуіп, дайындап алып, сосын табамды қыздырамын. Табаны алдын ала жақсылап қыздырып дайындап аламын. Кішкене сұйық май құямын. 30 граммдай сары май қосып жіберем. Сары майдың дәмі тауықтың етін қуырғанда дәмі ерекше дәмді болып, дәм береді тауықтың етіне. Және енді кесіп, тұздап дайындап алған етімді оңға аунатып алып, табада қызып тұрған майға салып, екі бөлік чеснокты осылай майдалап турап, чеснок салып жіберем. Бір ас қасық соевый соус, бір ас қасық бал және бір ас қасық яблочный уксус. Болса, ол яблочный уксус салыңыз, болмаса кәдімгі обычный үйдегі қолданатын уксусты қоссаңыз болады. Осылай енді екінші жағын аударып, сковородканың бетін жауып, 15 минут баяу отта пісіріп алатын боламын. Мінекей, қыздар, көріп тұрғандарыңыздай, менің тамағым уже дайын болды. Енді тәрелкеге салып, жаңағы тауықты қуырған соусынан тауықтың үстіне кішкене қасықпен алып, құйып жіберемін. Сосын бетіне укроп. Енді укроп қалауларыңыз бойынша. Укроп болмаса, петрушка, көк пияз, не болмаса, укроп, көкшөп пайдаланбай қойсаңыздар да болады. Өте дәмді, керемет тағам. Және де тауықтың төс еті жылдам піседі ғой, оны өздеріңіз білесіздер. Жылдам дайын болады ең бастысы. Мінекей, керемет, сочный, әдемі пісті. Осы рецептпен осы тағамды дайындауға сізге кеңес берем. Және де енді бұл тағамға қасына гарнир жасасаңыз болады. Енді ол гарнирді өзіңіздің қалауыңыз бойынша. Мінекей, керемет. Өте дәмді. Видеомды соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, лайк басқаныңыз үшін сізге көп рахмет.
ауызашарға осы тағамды жасап берсеңіз де болады. Өте тойымды және адамға күш береді. Менің каналымда түрлі дәмді рецепттер күнделікті шығатын болады. Сау саламатта болыңыз.